асыл намаз оқиды дегенде таң қалдым. Себебі аяқ қолы балғадай талай зіңгіттей жігіттер әрнені сылтауратып, Алла бұйырған парыздан бас тартады. Ал енді бірі болмашы сырқатының себебінен бұл мәселеге ат үсті қарайды. Намазды тек зейнетке шығып, іші пысқан адамның ермегі деп түсінеді. Аяқ қол істен шығып, тіпті денесімен оңды солға бұрыла алмаса да, асыл Алла берген күш қуатының арқасында құлшылығына бейғамдық танытпайды, намаз оқиды. Тіпті осынау дерттен сылтау тауып әлек болмайды. Қамшының сабындай жалған фаниді жалпағынан басу емес, құлшылығын кемелдендіру оның мақсаты. Мен мақсатым ажыны құшылу. Ең бірсі неден бастаймыз? Құқалдан. Жоқ, құқалдан емес. Ең бірсі 5 миллиардан бастаймыз. Сақалым бар екен, сақалымды жойып та. Енді оң қолыңды әкел. 12 жасында қысы-қысау оқып иәнің қазақы үшкесін жатаған. Жүрмесе де жанында болады. Денің сау ғой, неге шүкір етпейсің? Қол аяғың аман есен. Сол сау болған 12 мүшеңді Алла жолына толыққанды неге арнамайсың? Менің де айтам, менің қадымды бар. Соларға қалып шүкір етем. Яғни сен түбін түбінде әзіңі күшілесің бі? Жақсы, сен өмір бойы мүгедек боласың десе, мен оған فقير في الحياة من الصحابة.